Ассалаумалейкум достар, қалдарыңыз қалай? Сіздерге өткен серияда айтқанымдай, біздің Камримен контентті жалғастыру үшін бізде екі вариант болатын. Бірі, тағы бір рет қайталап кетейін, оны толығымен сыртқы бейнесін өзгертіп, оны осы американец ең простой комплектациясынан ең жоғары комплектациясына өзгерту болатын. Және екінші вариантты сіздерге әдейі айтпай кеткен болатынмын. Бұл жерде сіздерден өз ойларыңызды қандай болуы мүмкін, не ұсынасыздар, соны сұраған едім. Енді комментарийлардың бәрін толық оқып шықтым. Енді көп адам жақсы ұсыныстар айтып жатыр. Алайда өздеріңіз тақырыптан байқағандай, менің ойым мүлдем басқа болатын. Бұл вариантты істеу өте қиын екен. Мен жаңағы интернетте бар хабарламалардың бәріне хабарласып, бәрінен сұрап, кімнен мүмкіндік бар, осындай іспен кім айналысады, солардың барлығына шығып, солардың барлығынан өздерінің кеңесін алып, енді толығымен зерттеп шықтым десем де болады. Бұл вариант өтімді емес екен. Сабақ жасайтын адамдарды іздеп көреміз. Солармен де телефон арқылы сөйлесіп, жаңағы біздің істейін деп жатқан дүниені айтып, енді қалай ойлайды екен, не дейді екен, бағасында бір жағынан біліп көреміз. Мұны қазір свап деп жаздым, Алматы таңдадым. Мына жерде бір 10 шақты хабарландыру шығып тұр. Солардың енді алғашқысынан бастап звондай берейік. Алло, да. Алло, ассалаумалейкум. Да, здравствуйте. Я вот насчет свапа хотел спросить вас. Да, вас слушаю. У вас 1 УЗ, 3 УЗ, все ставите, да? Да. У меня интересное предложение. Я хотел бы свапнуть свой Камри. Такое возможно? Можно ли так сделать, приварить или как? Ну, вообще, по сути, возможно, но мы не занимаемся. Вы не занимаетесь, да? У меня 30-ка Камри. Вы сможете туда воткнуть 3 УЗ? Машина какая еще раз? 30-ка Камри. Камри 30-ка. Нет, передний привод мы не делаем вообще. Не делаете, да? А вы его туда не поставите. Не поставите? Места не хватит. Все понятно. Все хорошо, спасибо. 30-ка Камри у меня. Вы можете свапнуть его на 3 УЗ? 30-ка Камри, Да, передний привод. да, А 3 УЗ, да. 3 УЗ, задний привод или 4 ВД. Да. Ну и как вы хотите? Туда как-нибудь воткнуть это возможно? Вы сможете таким Ну заняться? а почему вы передний привод не ставите двигатель? Передний привод? Ну вот передний привод, вот 3/5. А мне хотел задний приводным сделать Камри. А Камри задний? Нет, Да. не получится. Не получится? Потому что там коробка большая, у вас не предусмотрена, у вас там рейка идет. То есть вот этого пространства, отсека нету вовнутрь. Енді бұл варианттың өтімділігі жоқ екендігіне 3 фактор болып тұр. Ол алғашқысы кузов мүлдем келмейді дейді. Оны толығымен кесіп, енді біраз жұмыс жатыр ол жерде. Екінші вариант, мен ойлаған 3 УЗ FE қозғалтқышы жаңағы біздің Камридің қозғалтқыш тұратын орнына сыймайды екен. Үшінші вариант, бұл проектке кететін қаражат мен ойлағаннан да өте үлкен екен. Бір орында тұрғанда біраз болды машинаның. Енді қазір жаңа оталдырып көрейін десем, аккумуляторы өліп қалыпты. Қазір соны кішкене заряд беріп жіберіп оталдырып жібереміз. Достар, оталдырып алдық. Міне қазір жаңағы суыққа оталып тұр ғой. Осы кезде тарылдап бір дауыс шығып тұратын, қазір сол жоқ болып кетті, мінекей. Алдың серияда айттым ғой сіздерге, видите, муфтадан екен деп сол. Енді сіздерде де сондай кездесіп жатса, бірінші очередь сол жаңағы бірінші кезекте сол видите муфталарыңызды тексертіп, соны ауыстыруға тырысып көріңіздер. Енді оңай ақша емес, әрине. Муфтаның өзі 10-15 мың тұрса, разборда. Ал жұмысы где-то 30 мың, ең кем дегенде 30 мың болады ғой. Енді бұл істі мен мүмкін қолға аламын деген бір кісі болды.
ол кісімен хабарласып мән жайды анықтап, ол кісі өзінің де ұсыныстарын айтты бізге. Ол жерге 3 UZ FE емес, 3/5 2GR FSE деген қозғалтқышты қоюға мүмкіншілік бар екендігін айтқан болатын. Біз шықтық өзіміздің Камримен міне кетіп бара жатырмыз. Енді бұйыртса қазір не болатын, қалай болатын білетін боламыз. Енді ниет бар, енді тек қана еңбек қалып отыр. Солай еңбектеніп соңына дейін жеткізу керек енді осыны бұйыртса. Енді бұл жерде сіздерден тек қана қолдау күтем. Міндетті түрде лайк басып қойыңыздар. Бірінші есіңде ма? Нені? 3UZ 4/3 қоямын деп ойлаймын. Lexus моторы. Lexus моторы. Қалай? 20 адамға звондағанша передний привод болмайды, емейді, саламаймыз деп отказ береді сразу. Жаңа қазір баратын кісіге сөйлестім. Бұл кісінің де өзі де қызықты да бұл проектке. Өзі де қызығып, менің саған айтар приложенияларым бар, сен кел, екеуміз бет-бет сөйлесіп, жаңа қалай болатын еститінімізді ақылдасамыз деді. Қазір сол жаққа барған екен, қазір көресің ғой, қалай не болатынымызды. Қандай мотор жасамыз? Енді ол айтады, кеше бірнеше вариант бар дейді. Солардың біреуін көреміз. Енді бірақ бағасы да идеальный болайын деп тұрды. Қазір бағасын көреміз ғой. Капот открыть? Капот ашшы. Қазір мына келдік. Мына кісі қазір өзі тексеріп, жаңа манекендер бар, қозғалтқыштың. Соны қойып, енді қалай болады, не болады қазір айтып түсіндіріп өтеді. Давайте. У вас кто водитель? Я водитель. Загоняй задом. Туда? Гараж? Сюда тоже свет надо. Давай посмотрим. Панорамники есть. Что запихать и прочее. Это, понимаешь, машина не будет стоить этих денег вообще нисколько, блин. Потому что она вылезет тебе 4-5 миллиона. Возьми Lexus, который идет 3-литровый, они с мертвыми моторами. Берешь, вот из него мы сделаем конфетку. 3,5 мотор, 310 кобыл. Понимаешь, сейчас уродовать эту машину нет смысла. Нет смысла, да? Нету. Под передний привод и под задний привод, и под 4 ВД днище разное. Усилители разные, работа кузова разная. Я тебе как техник, как эксперт говорю, что можно изуродовать машину, но сделать хорошо ты ее не сделаешь. Конечно, как коммерсант я должен тебя уговаривать, чтобы ты принес бабки нахуй. Ну это жопа полная. А если у меня один приложение, не задний привод, а можно передний привод
Трехлитровый мотор поставить. Нет, 3,5. Он идет тоже 2 GR, Да. 3,5. Но у него цена пиздец у этого мотора с коробкой. Сколько будет? Приблизительно, если рассчитать. Что приблизить? Пойдем, да позволим, узнаем. Давайте. Да. 2500 умножить сейчас сколько? 430? 430, да, грубо. Ну вот, такой же, свап одинаковый, 1 100 000. И пошло потом накрутка дальше. Туда, возможно, надо будет привода. Может быть, даже придется ступицы менять. Это, скажем, опытная экспериментальная работа. Да. Но опытно. это более-менее реально. Чем задний привод. Toyota, передний привод, ну, может, кузов чуть-чуть где-то что-то подрежем, запиздохом. А то, что хотели задний привод, это вообще кошмар. Я даже за деньги не хочу. Ну, Да, это не просто обязательно, да. мне на старости лет позориться не хочется. Достар, мына көрдіңіздер, Владимир Евгеньевич осы салада айналысып, біраз жылдан бері айналысып жүрген кісі. Енді өзінің ақыл кеңесін де айтты, жаңағы қалай айтсам болады, мына кәсіпкерлер сияқты тек өзінің пайдасын ғана ойлаған жоқ, ол кісі дұрыс шешім қабылдау жағында бізге кеңес берді. Енді барынша білмеймін, шынымен басында болатын сияқты болып көрінгенде, жаңағы енді осы саланың маманы болған соң, ол кісінің де ойы өте маңызды бұл салада, оны істеуде. Енді көреміз, ойланамыз, мүмкін басқа машина аламын, мүмкін осыны істетермін, мүмкін осыны 3-5 мотор қойып алдыңғы жетекті жасаймыз. Енді оның бәрі уақыт көрсетеді. Енді ендігі серияға дейін енді ойланып, не болатын, не қоятын сол кезде көрсететін боламын. Міне достар, өздеріңіз көргендей барлығын айтты, барлығын түсіндірді. Енді 100% жүзеге аспайды деп айтқан жоқ. Енді бұл проект енді барлығы өте үлкен қаражатқа тіреліп тұр. Алайда қазір басқа да ойлар келіп жатыр. Мүмкін басқа Toyota'ны алсақ па деп тұрмыз. Немесе сіздер көп сұрап жатсыздар ғой, BMW, болмаса Mercedes, сол автокөліктерді алып істейміз ба? Енді оны уақыт көрсетеді. Әзірге қазір бірінші вариантты жасау. Енді бұйыртса, ендігі сериядан бастап сол вариантқа кірісетін боламыз. Енді осы вариантта не істейміз? Неден бастайық? Сіздерден ақыл кеңес күтем. Міндетті түрде комментарийға жазып кетіңіздер. Сіздермен болған Бато Талипов. Баршаңызға сәттілік.